Ассаламу алейкум, апта ортасындағы жаңалықтар легімен таныс болыңыздар, алдымен аңдатпа. Маңғыстау облысында әбден ашынған жүздеген жұмысшы бас көтерді. Дұрыс па, жігіттер? Компания басшылары жұмысшыларға еріктерінен тыс не істетіп келген? Күннің апта ыстығында наразылыққа шыққандар билікке қандай талап қойды? ЛРТ-нің құрылысына құдай араласпаса билік бітіре алмайтынын имамдар да түсінген бе? Бүгін қытайлықтар салып жатқан ЛРТ-нің басында кімдер құрбан шалып құран оқытты? Ұлттық бірыңғай тестілеуде өте аз ұпай жинаған түлектердің тегін оқуға түсе алатындай қандай мүмкіндіктері бар? 50 балмен де грантқа түсуге болады. Ал артылып қалған гранттарды білім министрлігі неге дұрыс пайдаланбайды? Осы жылы әрбір бала грантқа жететіндей мүмкіншілік бар. Вакцинаны енді балалар мен емізулі сәбиі бар аналар да ала ма? Детей с 12-летнего возраста на основании доказательств. Ковид жұқтырғандардың кері рекорды қай қалада тіркелді? Талай жыл тұралап қалған Астана ЛРТ-нің толық бітуіне елорда әкімі Алтай Көлгінов 1 миллиард доллар іздеп жатыр. Қазір сол үшін өзіміздегі екінші деңгейлі банктерге конкурс жариялапты. Көлгінов азаматтардың зейнетақы қорындағы ақшасына тиіспейміз деді. Ал қазіргі құрылысқа дейінгі монтаж жұмыстарын қытайлық компания өз ақшасына жүргізіп жатыр екен. Жоспар бойынша 2023 жылға дейін аяқталуы керек. Пандемия кесірінен жұмыстарын кеш бастаған қытайлықтар іс тағы да созылып кетпесін деді ме? Бүгінгі жұмыс күнін құрбан шалып, құран оқытумен бастады. Құрылыс нысанында қазір 20 шақты Қытай азаматы жұмыс істеп жатыр екен. Негізінен міне, мына үш ірі кран қойылған, қазір біреуі жұмыс істеп жатыр, соның ең кішісі. Өзіміз байқағандай, жарты сағаттан асты, бұл жерде анау айтқандай құж-құж қайнаған жұмыс жоқ. Өйткені монтаждық жұмыстар, яғни құрылысқа дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр екен. Мына қызыл қоршаған лентаны да байқадық, бірақ өздерінің көліктері бұл жерден емін-еркін өтіп жүр. Жолдың жиегі де міне қоршалыпты, бірақ бұл жерде ешқандай күзетшілер бақылап отырған жоқ. Бірақ қытайлықтар бүгін таңертең жұмыстарын мұсылманша дұғамен бастады. Құрылыстың тезірек бітуін қатты қаласа керек, барлығы бір сапқа тізіліп, алақан жайып үкіметтен емес жаратушыдан көмек сұрады. Ақтақиясын киген имам қарақошқарды құрбандыққа шалып, таңертең тебірене ЛРТ құрылысының уақытылы бітуін тіледі. Осы құранның баракатымен, осы жасалып жатқан осы жұмысқа өзіңнің берекетіңді де артып, бәле жала қауіп-қатерді өзің аласың. Көлгіновтың айтқан 1 миллиард доллар инвестициясы табылмай, бұл жерде жұмыс қызбайды. Ал құрылыстың монтаж жұмыстарын қытайлықтар келісім шарт бойынша 2022 жылдың соңында бітіруі керек. 2023 жылдың шілдесінде рельс жолағына бірінші вагонды жүргізіп, сынақтан өткізеді. Оған дейін вагондарға қаржы құятын инвестор да табылып қалар. Өйткені Алтай Көлгінов биыл жаздың соңына дейін 1 миллиард долларды табамыз деп мәлімдеді. Айта кетейік, Астана ЛРТ құрылысы 10 жыл бұрын басталған. 2013 жылы бітіреміз деп кейіннен бірнеше рет өзгерді. Баста Қытай Даму банкі қаржыландырады деген жоспар болған. Тапсырыс беруші Астана ЛРТ серіктестігі Қытай банкінен 344 миллион доллар алған. Алайда қыруар қаржының ақыры дауға ұласып, ЛРТ жобасын дайындаған 7 азамат сотталып, 2 азамат шетелге қашып тынды. Енді елорда билігі қаржыландырудың өзге жолын таңдап отыр. Астана ЛРТ компаниясы 1,5 миллиард доллар облигациялық займды қазақстандық екінші деңгейлі банктерге беруге дайын. Оның 1,2 миллиарды құрылыс жұмыстарына көзделіп отыр. Әзірге халық банкі ғана Астана ЛРТ-дан 400 миллион доллардың облигациясын алғаны белгілі. ЛРТ 2023 жылы толық бітеді деп жоспарланған. Бірақ арық айтып семіз шыққысы келді ме, әйтеуір бүгін Алтай Көлгінов қашан бітіреміз дегенге нақты жауап бермеді. Айбар Төлжанұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан. Бүгін Сенат және мәжіліс депутаттары парламенттік каникулға кетті. Алғашқы сессияны қорытындылаған Нұрлан Нығматулин 6 ай ішінде қос палата депутаттары 104 заң жобасын қарап, оның 63-ін қабылдағанын айтты. Нұрлан Нығматулин сайлау туралы заң жобасындағы саяси партиялардың мәжіліске өту шегі 7-5%-ға төмендетілген, сайлау бюллетендеріндегі барлығына қарсымын деген бағаның енгенін, ауыл әкімдерін халық өзі сайлай алатынына ерекше тоқталды. Жер кодексіне қатысты түзетулерге де депутаттар біраз тер төккенін мақтана жеткізді.
Қазір мәжілістің қарауында 35 заң жобасы жатыр. Бүгін барлық үкімет мүшелері президентке тікелей бағынатын органдардың басшылары мен биліктің барлық тізгін ұстаған шенеуніктер тайлы тұяғымен қалмай Нығматулин тыңдауға келді. Мәжіліс депутаттары расымен халық үшін қатты жұмыс істеп шаршаған секілді. Халық партиясының лидері Айқын Қоңыров жарты сағаттық жиында ұйықтап қалғандай қалғып мүлгіп әзер отырды. Президентіміздің алға қойған міндеттердің сапалы заңдармен қамтамасыз еттік. Ол заңдар ең алдымен әрбір азаматты әлеуметтік жағынан қорғауға, азаматтардың өзекті проблемаларын шешуге өмір сапасын арттыруға ықпал етті. Парламенттегі 7-ші шақырылым депутаттарының жұмысын талқылау үшін студиямызға саясаткер Азаматхан Әміртайды шақырып отырмыз. Сессия қысқа болды. Дегенмен соның өзінде алғашқы нәтиже парламенттің мәжілістің жаңа құрамының әлеуеті байқалды ма? Парламент не істей алды, депутаттар не істей алмады деген сұрақ. Стратегиялық бір өзгерісі әкелген жоқ бұл парламент. Себебі қоғамдағы дағдарыс мәселелері, қоғамның билікке сенбеу мәселесінде парламент өзінің нәтижелесін көрсете алмады. Егер халықтың мәселесін парламенттік жаңа алаңда көтеріп мәселелерді айтатын болса, бірден оны халық сезуші еді. Ол сезілген жоқ. Биыл қазақстандықтарды қатты алаңдатқан мәселе ол жер туралы заң. Заңға өзгерістер енгізілгенімен өзіңіз білесіз, жерді қазақстандықтарға сату-сатпау мәселесі соғалып шешілген жоқ. Тағы да мораторий жарияланды. Дәл осы проблеманы соңына дейін шешуге парламенттің қауқары неге жетпей қалды? Бұл мәселеде парламент қауқарлық көрсете алмады. Осы 7-ші шақырылым депутаттары мүлдем көрсете алмады десе болады. Өйткені халық қоғамдық ұйымдар шулап жатты, бірақ парламент депутаттары өздерінің орындарында тыныш отырды. Бұл мәселе жауапкершілікті мойнына алмады. Бір мәселені көтеріп, саяси дәрежеде бұл мәселені көтере алмады. Бір депутат, еш депутат бұл мәселені көтере алмады. Өзіңіз білесіз, былтыр парламенттік оппозиция туралы заңға өзгеріс енгізген еді. Мақсат оппозицияны күшейту. Енді бұл тұрғыдан алғанда парламенттегі ашықтық, яғни Ақ жол партиясы, Қазақстан халық партиясы оппозиция ретінде позициясын көрсете алып отыр ма? Жаңағы жер мәселесінде де мемлекеттік тіл болсын, қоғамдағы жаңағы пайыздық кредит несие болсын, қоғамдағы әлеуметтік мәселелер бойынша бір мәселені оппозициялық түрде билікке айқалап жеткізіп, жаңағы жекпе-жекке шақыратын бірде бір парламенттік партияны біз көрген жоқпыз. Бұл заң, яғни іске аспады деген сөз. Қазіргі парламентте көрсетілген партиялардың бәрі бұл биліктің партиясы. Ол бұрыннан келе жатқан биліктің партиясы. Ол қалай ол өз билікке қарсы сөз айталады? Өйткені ол жерде олардың туысқандары жұмыс істейді, бауырлары жұмыс істейді, өзінің қойған адамдары жұмыс істейді. Оларға қалай қарсы шығады? Сондықтан қазіргі парламентте орын алған партиялар ешқайсысы оппозициялық орын ала алмайды. Рахмет, Азаматхан мырза. Жақсы. Өзен мұнай газ акционерлік қоғамына сервистік қызмет көрсететін Кезби компаниясының 500-дей жұмысшысы қызметтерін тоқтатып ереуілге шықты. Ұңғымаларды жөндеумен айналысатын азаматтар компания тарапынан мүлдем әлеуметтік жағдай жасалмайтынына наразы. Ауыр жұмыс істейтіндер тіпті емделуге де мүмкіндік жоқ деп отыр. Айтуларынша айлық табыстары өздері қызмет көрсететін өзен мұнай газ жұмысшыларының жалақысымен теңестірілмеген. Бірнеше жылдан бері талаптар орындалмай келген Жаңаөзендегі Кезби компаниясының жұмысшылары бүгін қолдарына плакат алып ереуілге шықты. Айтуларынша басшылық азаматтардың әлеуметтік жағдайына мүлде назар аудармайды. Жаңаөзендегі жұмысқа Ақтау мен Ақтөбе қалаларынан Бейнеу ауданынан келіп нәпақасын тауып жүргендерді не жатын орынмен, не аспен қамтамасыз етпейді дейді. Оның үстіне айлық жалақы да мардымсыз 200 мың теңгеден әрі аспайды деп ашулы. Өзен мұнай газ компаниясында дәл осындай қызметте істейтіндердің жалақысы үш есе көп дейді олар. Қарапайым адамның заңды құқығы тапталу керек. Кәсіпкердің заңға құқығы қорғалу керек. Тіпті былайша айтқанда заңсыздығы да қорғалу керек болып тұр да. Профсоюз артынан да жұмыс берушіге неше хатпен шықтық. Круглый столға отырайық, сөйлесейік, ымыраға келейік деп.
Мұнай өндіру ісінде қызмет етіп жүрген бұл азаматтар жұмыс істеуге берілген техникалардың сапасы сын көтермейтінін айтады. Десе де басшылықтың оларға қойған талабы таудай екен. Ауыр жұмыс атқарып жүргендер компания тарапынан әлеуметтік жағдай жасалмағандықтан емделудің өзі мұң екенін айтады. Ал Жаңаөзен қаласының әкімдігі мәселенің шешілуіне қолдау көрсетуге дайынбыз дейді. Сол арыз тарапты қазір тез арада шешу үшін біздер бақылауымызбен қазір дейтін жұмыс беруші мен жұмыс беруші арасынан арбитражды комиссия құрылып отыр. Сол арбитражды комиссияда барлық талап арыздары заңда белгіленген мерзімде қаралатын болады. Және солардың орындалуын бізде өз бақылауымызда. Қағазға жазылған арыздан еш нәтиже болмай, әбден ашынған қызметкерлер күрмеулі мәселе толықтай шешілмейінше ереуілді жалғастыра бермек. Махаббат Нұржанқызы, Мұхаммед Шаткам, Информ бюро, Маңғыстау облысы. Азық-түліктің қымбаттағанын ашынған бір тобана бүгін Шымкент әкімдігі ғимаратының алдына келіп, шу көтерді. Олар балаға ай сайын төленетін өтемақы ас ауқат пен күнкөріске жетпейтінін айтады. Қымбатшылық қысып барады деген аналар бір ауыздан Шымкент әкімі Мұрат Әйтеновтің ғимараттан шығуын талап етті. Шымкент әкімінің сыртқа шығуын талап еткен аналар елдегі бағаның шарықтауына және қымбатшылыққа төтеп бере алмай отырған биліктің қазіргі дәрменсіз халінен алайды. Олар бағаны тұрақтандыруға нақты шара қолданбады деген биліктің әрекетіне наразы. Әсіресе көппалалы аналар алатын жәрдемақысының мардымсыздығынан жартып аста іше алмаймыз дейді. Ал 10 мың теңгені айтады жеткізіп ал балаңа дейді. Бір қап ұнның өзін біз 10 мыңға аламыз қазір. Қандай жету ол? Мен 5 балама бір айда 3 қап ұн алам, ал келемді бір қап ұнды мен бітіп тамызып, итке тамызған құсап, көзге тамызған құсап отырам, нанға жалт жеткіз алмай. Енді бір бағаны еркіне қойып, оны ауыздықтауға шамасы келмейтін үкімет отставкаға кетсін деп ұрандатты. Билік отставкаға кетсін, билік отставкаға кетпей, нанымыз 300 теңге емес, 1000 теңге болады ертең күні. Бағаның шарықтауы жалпы елдегі жағдай, сондықтан тұрақтандыруға күш салудамыз деді әкімдіктегілер. Тіпті қаладағы ірі сауда желілерімен келісімге қол қойып, әлеуметтік тауарды нарықтан 10%-ға арзан сатып жатқандарын айтады. Шымкент қаласында әлеуметтік дүкен іске қосылған. Бұл әлеуметтік дүкенде бүгінде жұмысын жасап, бірқатар азық-түлік әлеуметтік азық-түлік тауарларын белгіленген бағада қала тұрғындарына ұсынып келеді. Әкімдік жалпы азық-түлік мәселесін айтқанда бала санына орай берілетін жәрдемақымен ғана салыстыру қисынсыз дейді. Себебі әр адамда басқа да табыс көздері бар деп есептейді. Бұл көрсеткіш үкімет деңгейінде бекітілген норма, сондықтан бірнеше жыл бұрын белгіленген соманы өсіру мәселесі әзірге қаралған жоқ деп кесіп айтты. Ерлан Қуандық, Информ бюро, Шымкент. Алматыда Қазақ медициналық үздіксіз білім беру университетінің студенттері 4 айдан бері стипендияларын ала алмай жүр. Айтуларынша 7 жыл білім алған университет, бірақ күнде лицензиясынан айырылып, жабылып қалған. Сөйтіп мыңдаған білімгер оқу жылы аяқталмай жатып, басқа жоғары оқу орнына ауысуға мәжбүр болыпты. Ақылы бөлімде оқитын студенттерге жаңа университет басшылығы оқу ақысын қайтадан түгел төлеткен. Ал ақшаларыңды қайтарып береміз деп уәде еткен Қазақ медициналық үздіксіз білім беру университетінің әкімшілігі алдап кетті дейді өкпелі студенттер. Бұл 4 айдан бері тиісті шәкіртақымызды алмай шаршатып деп шырылдаған білімгерлер айтуларынша мыңдаған студент білім алып келген Қазақ медициналық үздіксіз білім беру университеті бірақ күнде лицензиясынан айырылып қалған. Ақыры әр білімгер басқа оқу орындарына ауысуға мәжбүр болған. Бүкіл қиындық та сонда басталыпты. Беріледі ме жоқ па ешкім жауап бермейді, тек қана күтіңдер деп қана айтады. Бірақ біз 5 июльден бастап диплом алып кетеміз. 5 июнь күні документтер бізде просто сверка болып жатыр деген еді. Ал 29 июнь получается оларға вообще документ бармаған да. Ақылы бөлімде оқитын қатарластары да ақшасын қайтара алмай жүр. Яғни оқу жылының басында бірден 700 мың теңге көлемінде жылдық ақысын төлеп қойғандар да бар екен. Платное отделениеде оқыдық. 163 мың теңге қайтару керек болған, әлі қайтарған жоқ. Өзіміздің қалтамыздан шығарып, соны асфендиярыққа төледік. Студенттер Қазақ медициналық үздіксіз білім беру университеті әр білімгерге кемінде 200 мың теңге қарыз деп отыр. Сондықтан бұрынғы оқу ордаларына келіп, ректормен кездеспек болды. Алайда күзетшісі түрлі сылтау айтып табалдырықтан әрі асырмады. Кімдер бұл жерде енді басшылықтан? Басшылықтардан жоқ шығын, өздерінің телефондары болса, звондап шақырып тастайды. Қазақ медициналық үздіксіз білім беру университетінің заңгері оқу ақысын өтемеген студенттердің қаржысы түсе сала толық төлегендердің ақшасы қайтарылып отырады деді. Ақша бізге қалай түсіп, есеп шотқа.
Алла Сфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетінің өкілдері студенттер маусым айынан бастап ауысып келе бастады дейді. Қазір олар сабақтарын жалғастырып жатыр екен, ал оқулар аяқталған соң дипломдарын алмақ. Қазір денсаулық сақтау министрлігімен келісім жасалып жатыр. Жақында бітуі тиіс. Барлық құжат дайын болған соң министрлік наурыз, сәуір, мамыр айлардың ақшасын аударады. Бұл осы студенттердің шәкіртақы алмаған кезеңі. Мәселе алдағы екі аптада шешілуі керек. Ал денсаулық сақтау министрлігіндегілер білімгерлердің тізімін бүгін ғана алдық, тексеріп жатырмыз дейді. Айтуларынша, тиісті жұмыстар біткен соң барлық студенттің шәкіртақысы төленеді. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Алматы. Қазақстанда жыл сайын мыңдаған түлек тегін оқудан негізсіз қағылып жатыр. Ал бөлінген грант түгел игерілмейді. Яғни, оқуға деп бөлінген ақша, қаражат қайтадан бюджетке қайтарылады екен. Мамандар болса, тіпті шекті 50 балл жинаған түлектердің де грантқа түсуге мүмкіндігі жоғары екенін айтады. Ұлттық бірыңғай тестілеуден шекті 50 ұпайды жинаған талапкердің де тегін оқуға түсуге мүмкіндігі мол. Мамандар гранттан қағылатын түлектердің таңдауы дұрыс болуы үшін білім министрлігі бөлінетін грант санын оқу жылының басында шығару керек дейді. Былтыр 125 мың талапкер таласқан 51 мың гранттың 9 мыңы артылып қалған. Бұл орындар қайта екінші рет конкурсқа салынғанымен қалған 4 мыңы сол күйі игерілмепті. Өйткені оқу грантын бөлу жағы жөнді реттелмеген. Қайтадан үлестіргенің өзінде 4000 грант үлестіре алмай отыр ғой. Себебі мүмкін емес, өйткені таңдауын өзгерте алмайды қазіргі жағдайда. Және кейбір нәрселер бар, сол екінші үлестіруге байланысты шарттары анық жазылмаған заңда. Онда біз біріншіден уақыты белгілі болу керек, екіншіден шарттары нақты белгілі. Біздің қазіргі заңымызда ол комиссия шешет деген. Ал комиссия шешет деген сөз әрқашан коррупцияға ашық деген сөз. Биылда ОБТ-ны тапсыратын 130 мың түлекке деп бөлінетін мыңдаған гранттың ақысы қайта бюджетке қайтарылуы мүмкін. Мамандар, педагогика және медицина саласын таңдаған талапкерлер 13 шілдеге дейін, яғни грант конкурсына дейін арнайы сертификатты алып үлгерулері қажет дейді. Ал шығармашылық мамандықты таңдағандар 7 шілдеге дейін құжат тапсырулары міндетті. Бірақ бір ғана таңдау жасай алатын талапкерлердің белгілеген оқу орнына грант мүлдем бөлінбеуі мүмкін. Бірақ та мынандай рисктер бар да, кейбір мамандықтар мүлдем ашылмай қалуы мүмкін. Өйткені оқушылар мына 4 мамандықтың 3-ін ғана таңдайды да, біреуін таңдамай қойса, сол мамандық ол университетте мүлдем ашылмайды. Бала саны жетпейді. Сарапшылар білім министрлігіне грант санын алдын ала жариялауды жыл сайын өтініп ақ келеміз дейді. Бірақ министрлік тізімді шілденің басында бірақ бермек. Әйгерім Ердәулет, Влад Шишко, Информбюро, Алматы. Қазақстанда бір күнде 2016 адам COVID-19 вирусын жұқтырған, оның 678-і Нұр-Сұлтан қаласында тіркеліпті. Бұл көрсеткіш өткен аптамен салыстырғанда 65% өскен. Сондықтан елордада карантин шаралары күшейтіліп, шектеулер енгізіліп жатыр. Яғни жаңа қаулыға сәйкес 2-ші шілдеден бастап жабық ғимараттарда спорттық мәдениет шараларын өткізуге, саябақ аумағында орналасқан аттракциондардың жұмысына және де экскурсия жасауға тыйым салынады. Сәйкесінше қала күніне арналған бірқатар мерекелік шаралар тоқтатылып, кейбірі онлайн форматта өтетін болды. Мамандар елдегі эпидемиологиялық ахуалды жақсарту үшін бірінші кезекте қоғамдық иммунитет қалыптастыруға жеттейді. Соңғы уақытта дельта штамын жұқтырып жатқан балалар саны 5 есе өсіпті. Содан болар қазір жүкті әйелдермен балаларға вакцина салу жайы қоғамда қызу талқыланып жатыр. Мәселен, медицина ғылымдарының кандидаты Рафаэль Қыпшақбаев ақш пен еуроодақ елдерінде 12 жастан асқан балаларға екпе егуге рұқсат етілгенін айтты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да вакцина салуға болатынын растаған, бірақ ол үшін екпені өндірген мекеме міндетті түрде адам денсаулығына ешқандай зиян келмейтін дәлелдеуі тиіс. Ал біздің отандық вакцинаны тәуелсіз сарапшылар әлі зерттеп бітпеген, әрі оның қанша уақытқа созылатынын да белгісіз дейді ғалымдар. Менің ойымша, біз басқа бағытта таңдағанымыз дұрыс секілді, яғни вакциналуға денсаулығы жарамды топтардың 90-95% екпе алса, індет ошағы болатын адам қалмайды. Бұл вирустың мутацияға ұшырауы азаяды деген сөз. Тесінше жүкті әйелдер мен балаларға да ешқандай қауіп болмайды. Тікелей эфирде Информбюро. Шымкентте Эл Капитал қаржы ұйымына ақша салып алдандық дегендер бүгін прокуратура алдына жиналып, құқық қорғаушылардың түсінік берулерін талап етті. Сөздерінше, прокурорлар қылмыстық іске қатысты 8 айдан бері ешқандай ақпарат бермеген, есесіне елді алдап ақша алып келгендер қазір түк болмағандай бостандықта жүрде ашынады жұрт.
Прокуратура маңына жиналғандар Эл Капитал компаниясының өкілдері үстінен кезекті рет арыз жазып қол жинап жатыр. Бармаған жеріміз қалмады деген жұртшылық шағымданудан шаршадық дейді. Елдің ашуын тудырғаны, алда бақшаны қалтасына басқандар жазалану орнына әлгінге бостандықты тайраңдап жүрген болыпты. Бірек адамдарды как домашний арест дегенге алған екен, үй қамағын алған екен да оларды. Ал енді қазір прокуратураға келіп отырмыз, өйткені бұл жерде спецпрокурорлар істі арғарап сотқа өткізбей отыр. Жұртшылықтың жоғалтқаны қомақты. Кемі 2 миллионнан 20 миллион теңгеге дейін салғандар бар екен. Оның пайызында қайтарып үлгермедік дейді. Ұлттық банктен алынған лицензияны көрген соң сеніммен қараған серіктесіміз тақырға отырғызды деп ызалы. Бұл организация әлі күнге дейін ақша жинап жатыр. Қазір спецпрокуратура айналысып отыр екен оның несімен, тергеумен. Осы уақытқа дейін осыны осы қалада насихаттаған адамдар әлі күнге дейін іске тартылмай отыр. Әу баста салымдарыңыз азық-түлікпен құрылыс және логистикаға инвестиция көзі ретінде қолданылады дегендер 300-ге жуық шымкенттікті шырылдатып кетті дейді. Қомақты қаржымен қоғамды сандатқандарға қатысты құқық қорғаушылар іс тергеліп жатыр деп қысқа жауап қайырды. Еңбек жолының полиция басқармасымен қылмыстық кодексінің 217 бабының 3-ші бөлігінің 2-ші тармағымен Эл Капитал жауапкершілігі шектеулі серіктесіне қатысты қылмыстық қозғалған. Қазіргі таңда 300-ге жуық жәбірленуші анықталған, олардың әрқайсына жауаптар алынып, сот тартымасы тағайындалған. Жиналған жұртшылыққа прокуратура өкілдері жартайдан соң нақты жауап айтамыз деп қайтарды. Ал қаражатынан қағылған қара халық қомақты қаржымызды қайтармайынша шағымдана беруден қайтпаймыз деп отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Абай Қожагелдиев, Информ бюро, Шымкент. Еліміздің батысында ми қайнатар ыстық, ауа температурасы 50 градустан жоғарылап кеткен. Аптап ыстықтан әсіресе Маңғыстау мен Атырау жұртының мазасы қашты. Атырауда күніне денсаулығы нашарлаған мыңдаған адам жедел жәрдем шақыртса, Маңғыстау облысында кейбір компаниялар қызметкерлерін амалсыздан онлайн жұмысқа көшіріп жатыр. Климаты қуаң Атырау облысында ауа температурасы 50 градустан асып түсті. Жаз бойы өңірде мүлде жауын шашын жоқ, тамшы тамбай, көктің бәрі қурап тұр. Тіпті теңіз кенішінде ауа температурасы 55 градустан асып түскен. Бірақ жұмыс жалғасып жатыр. Алқымнан алған ыстық атыраулықтарды әбігерге түсіруде. Атырауда жанға сая болар, тал теректер өте аз. Сондықтан атыраулықтар мына ыстықта жан бағудың түрлі амалын жасап жатыр. Мынадай су бұрқақтарға бала түгілі үлкендер келіп осылай сергіп алады. Атыраулықтар салқындатқыштың көмегімен жан сақтап отыр. Бірақ сол салқындатқышта қатты ыстықты көтере алмай істен шығып жатыр. Тоқ желісіне де салмақ түсіп, трансформаторлар өртеніп, өңірдегі біраз ықшамаудандар жарықсыз қалған. Аптап ыстықтан халықтың денсаулығы да нашарлап, ауруханаға түскен тұрғындар көп. Атырау қаласының өзінен күніне жедел жәрдем станциясына мыңнан астам шақырту түседі екен. 1100-1200. Күніне 1100-1200 шақырту түсіп жатыр. Көбінің қатты ыстықтан қызуы көтерілгендер. Бұған себеп жансақтау үшін салқындатқыштың астында отырады. Одан бөлек қан қысымдары көтеріліп, инсульт, инфаркт алушылар көп. Ал маңғыстаулықтар теңіз жағалауында жан сақтап жүр. Қапырықтан қашқан қала халқы Каспийді паналайды. Ми қайнатар ыстықтан маңғыстаулықтардың да денсаулығы нашарлап, ауруханаға түсіп жатыр. Сондықтан аймақтағы кейбір компаниялар жұмысшыларын үйден онлайн жұмыс істеуге көшірген. Төтеншеліктер 30-шы маусым мен 2-ші шілде аралығында Қазақстанда қатты ыстық болатынын ескертеді. Осыған байланысты дәрігерлер күніне 1,5-2 литр су ішуге, дене қозғалысын азайтуға, бөлмелердің терезелерін қараңғылап қоюға және күндізгі уақытта ашық түсті киім киюге кеңес береді. Жанат Молдашева, Махаббат Нұржанқызы, Информ бюро. Алматы облысының полицейлері көлікке ит жегіп, әбден қинаған жүргізушіні таба алмай жатыр. Ал әлеуметтік желіге жүктелген видеода көліктің номері тайға таңба басқандай көрініп тұр. Тіпті скриншотқа дейін бар. Оқиға Алматы облысының Талғар ауданында болған. Белгісіз азамат итті арқанмен байлап, көлігімен сүйреп жүрген. Мұндай қатыгездікті көрген өзге жүргізушілер бірден төбетті құтқаруға ұмтылыпты. Сөйтіп, жеті бірдей көліктің көмегімен ит сүйреген жүргізушіні жол үстінде қыспақ қалып, әрең тоқтатады. Куәгерлердің сөзінше кендір жіп иттің мойнын тіліп табандарын да кесіп тастаған. Жүргізушінің итті не үшін сонша қорлаған әзірге белгісіз. Тіпті ол аздай онымен бірге көлік ішінде балалар да отырған. Ал Алматы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметіндегілер бір күннен бергі жүргізушіні әлі іздеп таба алмай жатқандарын жеткізді.